Саламатсыз ба, апай? Сәлем. Өзіңізді таныстырып кетсеңіз. Мен Сугербаева Светлана, математика пәні мұғалімі. Осы мектеп 2003 жылы ашылды. Біз мектеп ашылған кезде 6-ақ мұғалім болғанбыз. Ең кіші мұғалім мен болатынмын. Қазір бізде 18 мұғалім болдық. Мектебіміз өте керемет. Мектеп ашылғалы бері бізде жақсы жұмыстар жүргізіліп жатыр деп айта аламын. Қазір бізде қасымызға мектеп қосылды, 3 этажды. Өте керемет, міне кабинетіміз өте керемет. Балдармен жақсы жұмыс жасауға барлық жағдай жасалған бізде. Рахмет. Бастапқыда қанша ауысыммен жұмыс жасадыңыздар? Баста біз 1 ауысыммен жұмыс жасадық. Одан кейін 2 ауысым болды, 3 ауысым болды. Кіші сыныптарда 4 ауысым болды. Қазір біз қайтадан осы мектеп ашылғаннан кейін 2 ауысымға өттік. Өте керемет.